қысқа келеді, жас келсе іске келеді дейді қазақта. Біз енді бір ән салатын жер таппай қалған жоқпыз. Бүгінгі тойдың деңгейі бір жоғары өтсін деп аттай қалып алдырғаннан кейін бұл тойда сөздің арзан емес, маржан айтылатын той болсын деп жатырмыз. Себебі мынау сөз тыңдай білетін кісілердің ортасына келіп отырмыз, тыңдап отырмыз. Тойды тойлай беретін, кіріп шыға бермейтін осындай құрметті қонақтармен қауышқанымызға қуаныңқырап, әдемілеп ән салып жатырмыз. Тойымыз той қыласын, әніміз ән қыласқандай, сәніміз сән қыласқандай, тойыңыз болсын, Данабек көке жазылған мәңгі дастандай деп, бүгін дастан болып, жұртталып қалатын той болсын деп, бір қол соғып қошемет көрсетіп қойсаңыздар. Сіздерге де кішкене көңіл бөліп сөйлеуге, мен сөзім арқап бәр жерге естілсін деп, бұл жерге қалғын қойып қауым, сондықтан бізге де арасында сөйлеп тұрсын десеңіздер, арасында қосылып тұрамыз. Енді бұл әулеттің айта берсек, әңгіме көп деп жаңа айттық, әулет жайында қысқаша нұсқа тілге тиек ете өтейін деп жатырмын. Бұл әулеттің атасының ақылды, анасы ақылды болған дейді көрген кісілер. Қазанаты тұяқтан азаматы ұятқа қалмаған әулет дейді. Ынтымағы бірақ көрмеген, өнегелі өмір сүрген әулетпенен бүгін құда болып қауышып жатсыздар. Сіздерді бүгін қандай құрмет көрсетіп, қандай төрге қойсақтар, сіздер бәріне лайықтысыздар. Қадыр асқан Қадыр мырзалы ақын айтқан екен, жақсыларға биікпін тамашамын, жамандарға төменнен аласамын. Қазақтың ақ-иықты ақынымын қай төріне қойсам да жарасамын деп. Сол қай төрімізге қойып, қалай құрмет көрсетсек те, жарасатын кісілермен Данабек көкем бүгін құда болып қауышып жатыр. Барлығы баянды болсын деп бір қол соғайық, осы құдалардың өздеріне